ауыл партиясы облыстық филиал мүшелерінің айтуынша бұл тақырыптың биік мінберлерден көтеріліп жүргені 10 жылдан асты бұл партияның сайлауалды бағдарламасында да қазықтай қағылған меже еліміз аграрлық державаға айналу үшін ең алдымен өзінің дербес аграрлық банкін құруы тиістейді ауылдықтар жыл сайын ауыл шаруашылығын дамытуға бөлініп жатқан қаржыны бір жерге топтастырып мемлекеттің қатысуымен агробанк ашуды ұсынып отыр көбіне банкке екінші оріндегі банктердің жаңағы осы біздің шаруа қожалықтары бар ө, содан кейін барып тұрып үлкен өндіріс бар ал осылардың бәріне жаңағы несие алу мәселесі өте үлкен күрделі жәнті деген өте қымбатқа шығып жатыр агробанктің алдына қойған мақсаты біреу бұл мына біздің қазіргі елдегі ауылда істеп жатырған шағын кәсіпорындарымыз бар ал солардың барлығына жетімді жаңағы кредит беру мәселесі жиында сөз алғандар аграрлық несие корпорациясы қаз агры қаржы сияқты квази мемлекеттік қаржы институттары арқылы берілетін кредит көлемінің жеткіліксіз екенін айтты оған қоса жеке банктердің аграрлық саланы қаржыландыруға ынтасы да өте төмен жәңгірхан атындағы аграрлық техникалық университетінің проректоры әлжан шәмшідін ауыл партиясының агробанк құру туралы ұсынысын қолдайды бұл тұрғыда халықаралық озық тәжірибелерге сүйену қажеттігін алға тартады қытайдың моделін алып сол қытайдың моделін бізде қазақстанға орнату агробанк саласындағы өйткені басқа басқа елдермен салыстырғанда талдау жүргізіп көрдік қытай моделі өте икемді болып тұр Шаруа, шаруаға ә, шаруаларға жасалынатын жағдайы бойынша ә, және де ә, жеңілдіктері мен мүмкіндіктері бойынша ауылдықтар агробанктің шаруалардың қаржылық мәселесін бір орталықта әрі жүйелі түрде шеше алатынына сенімді мұндай талқылаулар партияның барлық филиалдарында өтуде динара жұмабекқызы асланбек саламатов қалыбек ақырап ақжайық ақпарат